Тыныш, қазір мен алып келейін жоғарыға көтеріп бөлмесінен. Как раз қазір қатты ұйықтап жатыр бұлар. Тыныш, оянып кетпесін. Лабубудан құтылмасақ, балама зиян тиіп кетер. Мен білем бұны қайда апарып тастау керек екенін. Алыс жақта бір бұзылған үй бар, сол жаққа апарып адастырып тастап кетейін. Сен үйде бола бер. Мә, ауыр екен өзіме. Ішіп-жеп семіріп апты ғой әбден. Мен баламның жанында жүріп. Оф, құтылатын болдым ғой әйтеуір, осы жерге тастап кетпесем мен сені. Тек оянып кетпесе болды әйтеуір. Екінші этажына бірақ апарып тастайыншы, қорқып қалсын. Так, қай жерге қойсам екен? А, мына ақтың үстіне қойып кетейін. Тастың үстіне қойып кетейін. Құрылыс жүріп жатқан шығар бұл жерде. Оф, қойдым, қашайын енді. Мә, ұйықтап қалыппын ғой. Лабубу? Лабу, досым, қайдасың? Лабубу, қайдасың? Қайда кетіп қалдың? Жуынып жатсың ба? Ой, мен қайдамын? Мә, мен қайда кетіп қалғанмын? Қай жер мынау өзі? Айнала деген тып-тыныш. Мә, мен қайдамын? Рай досым қайда кетіп қалған? Кім әкеп тастаған мені? Раймен ұйықтап жатқан едім ғой мен деген. Далаға шығып көрейінші, адасып кеткенмін ба мен? Бұл қай жер өзі? Таныс емес қой мүлдем. Мә, Лабу, қайдасың? Қайда кетіп қалғансың? Мама, папа, қайдасыздар? Лабу досым жоқ менің. Лабубу досым қайда? Кеф, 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 кеф. Қалайсың, балам? Лабу Қалайсың, досым балам? жоқ енді. Кетіп қалды, қашып. Енді саған ит алып келдік. Міне, ит болады досың. Лабу деген жаман ол. Ол деген қорқынышты. Осы ит болады енді досың. Досыңмен танысып ойнай ғой. Жоқ, маған керек емес. Лабубу керек маған. Маған керек емес мына ит. Кет бар. Қандай қара күшті аппақ ит алып келдік қой, балам. Мә, мына ит сонда менен қымбат болғаны ма? Райды қарашы, қуанып, ит деген ойнап жүр қасында. Мен не істеймін енді? Мен адасып қалдым. Не істеймін енді? Ешкім жоқ жан жақта. Қорқынышты. Мен не істедім соншалықты? Рай неге мені тастап кетті? Екеуміз қатты дос едік қой. Қайда барсам екен, не істесем екен? Күні бойы далада жүріп, қараңғы батып кетті уже. Тоңдырып тастаған өткен күнім. Не істедім мен оларға? Осындай кезде қайғыларың есіңе түсіп кетеді екен. Мә, көңіл күйім жоқ. Лабу досым қайда екен? Мә, іздеп жүрмін көшеде. А, кешіріңізші. Кешіріңіз, тоқтаңызшы, пожалуйста. Я, балақай, айта бер, не керек саған? Саламатсыз ба? Мен досымды іздеп жүр едім. Сәлем, айта бер, иә, тыңдап тұрмын. Менің ерекше досым бар еді, Лабубу деген. Соны жоғалтып алдым. Үйден кетіп қалған ба, или біреу ұрлап кетті ма? Соны көрмедіңіз ба көшеде? Мен сенің Лабубу ма, қалай өзі, мен ондайды білмейді екенмін. Кімді айтып тұрсың? Жоқ, көрмедім ондай адамды. Адам ба өзі? Иә, иә, адам ғой енді. Менің досым ғой ол, жан досым. Жарайды, рахмет көрмесеңіз. Қарным ашып кетті. Таң атты уже. Сәлем бердік, бауырсақ ағай. Маған тамақ беріңізші, қарным ашып кетті. Шыдамай жатырмын. Ақшам жоқ еді менің. Қарыз дәптеріне жазып қойыңызшы, ағай. Сәлем бердік, көкем, айналайын. Қазір қайықтағы тегін нәрсе, тегін су да жоқ қазір. Өзім саудам жүрмей жатса, басымды қатырмай кетші ары қарай. Тамақ сұрайды ғой менен кеп, мен бір соның әке шешесін дейді. Ой, ағай, не болды сонша бір пиццаға жылап? Ой, басымды қатырмай бар дедім ғой ары қарай. Жоқ ештеңе тегін. Пицца да өзі аз қалды. Қазір маған тамақ бермесеңіз, мен сізді ұрлап кетемін. Қайдағы ұрлаған? Басымды қатырмаш. Ұстап алам да полицияға беріп жіберем. Менде ешқандай тегін тамақ жоқ, айналайын, саған беретін. Өтініш, ағай, өтініш. Жоқ дедім ғой, Қарным жоқ ашып болды. кетті. Бар енді ары қарай өз жолыңмен жүре бер. А, а, а. Ө, көкем, бар кет ары қарай. Саудамды бөгемей. Мінезіңді басқа жерге барып көрсетесің. Әкел пиццаны. Мә, саған сол керек. Ей, ей, Өзің бері кел бермедің деймін саған. маған. Бері кел, қайда қаштың? Мұнда кел қане. Ей, бергенмей, Мұнда кел. мә саған, мә. Ай, ё-моё. Бермедің. Бауырсақ десе Ай. бауырсақ екенсің, өзің жылауық, Айбай, ай, не домалақ деген бас. жаман лабубу едің. Ұстаңдар ананы, Кеттім мен. ұстаңдар. Ағай, сізге не болған? Тұрыңыз, тұрыңыз, ағай. Не істеп жатырсыз мұнда? Ойбай, басым, басым, ай, басым айналып әрең тұрдым ғой. Не болды, ағай, сізге? Сіз менің Лабубу деген досымды көрмедіңіз ба? Ай, айтпашы сол Лабубуды. Жаңа ғана мені ұрлап кетті ол. Ана жаққа кетті әне. Қойыңызшы, солай ма? Ойбай, Лабу, Лабу, қайдасың? Міне екенсің ғой, мында екенсің ғой. Иә, не керек саған, Рай? Мені тастап кеткенсің. Енді керек Жоқ, болып қалдың ба? Жоқ. Кет бар. Ай, жоқ. Ей, неге итердің мені? Мен сені тастаған жоқпын, мен сені іздеп жүрмін ғой, Лабу, тоқта. А, Лабу, Лабу, тоқта. Ей, балам, қаш, қаш. Балам, қаш. Қаш Ай, деймін. Лабу. Рай, қаш. Машина келе Ай, жатыр. қаш. Ай. Ай, ё. Лабу, Лабуды машина басып кетті. Лабу, не болды саған? Лабу, Лабу досым. Ей, неге басасыңдар бізді? Лабу, ояншы. Лабубу, ояншы, досым. Ояншы, мама, папа, көмектесіңдер, Лабу. Лабуға не болды? Лабуға көмектесіңдер. Машина басып кетті ма? Ойбай ай, балам, сені құтқарды ғой ол Лабубу. Иә, мені құтқарам деп осындай жағдайға тап болды. Ойбой, ойбой, больницаға апарайық тезірек. Иә, кеттік, больницаға барайық тезірек. Лабу, ояншы, Лабу. Досым, ояншы. Лабу. Лабу оянса екен. Лабу. Мама, папа, Лабу оянсыншы, бірдеңе істеңдерші. Жарайды, балам. Біз қолымыздан келген бәрін істейміз. Мә, балам, мен де шошып кеттім, сені қағып кете ма деп. Лабу, ояншы, Лабу. Бәрі жақсы болсын, балам. Лабу, досым, ояншы, мен сенсіз өмір сүргім келмейді. Лабубу, ояншы. Кешір мені, Лабу. Осының барлығына мен кінәлімін. Кешірші мені, Лабу. Ай. Мен қайдамын өзі, не болып кетті? О, Лабу! Лабу оянды, мә. Рай. Ура! О, оянды Лабу. Алақай, алақай, Лабубу, қуаныштымын сені көргеніме. Ура, балам. Иә. Оянды Лабубу. Лабу. Иә, қалайсыңдар? Мен қайдамын? Маған не болды өзі? Бәрі жақсы, Лабубу, оян, сен мені құтқардың. Лабу, рахмет саған, сен менің баламды құтқардың. Бір ама ажалдан аман қалып қалдың. Мен қайдамын? Сен больницадасың, қазір барлығы жақсы деді дәрігер. Қазір бұйырса үйге қайтамыз. Алақай, алақай, Лабу, сені Алақай. көргеніме қуаныштымын. Мен Лабудың сені аман есен лақтырмадым. болғанына рахмет. Мен сені тастап кеткен жоқпын. Мен маған ит алып келді, бірақ мен итке ауыз тұрған жоқпын. Сені, Лабу. Сен менің адал досымсың, мен саған адалмын. Ойбай, әр жерлерім ай. Әрбір жерлерім ауырып тұрған ай, қозғаламай. Ой, Жат, жат, иә, Лабу досым, демал, иә, демал. жатайыншы. Мына машина аман ба өзі? Мендей темірді қаққанына майысып қалған жоқ па екен? Ешқандай Ой, жерлері. Лабу, уайымдама оны. Сен амансың, ең бастысы. Лабу, осының бәрін ұйымдастырған мен едім. Мен сені апарып тастадым жаман бұзылған үйге. Кешірші мені, Лабу. Кешірші Сен бізді, Лабу. Сен менің баламды құтқардың. Мә, әке, сізден бұндайды күтпедім. Мына істегеніңіз не? Мені досымнан айырып. Менің бұл адал досым ғой. Кешіріңдерші мені, балаларым. Лабу, енді сен менің туған баламдай қараймын мен саған. Кешірші, Лабу, біз ойланбай әрекет жасадық. Жарайды, барлық артта қалды ғой. Ең бастысы, барлықтарыңызды кешірдім. Әке, мен сені кешіре алмай тұрмын мен. Мен өкпелімін сізге. Мынауыңыз болмады енді. Жарайды, қайтайық, жүріңдер үйге барлығымыз. Иә, иә, иә. Ой, тамақтың дәмдісін ай. Балаларым, жей қойыңдар. Ас Қалай болсын, ас болсын. тәттілерден. Иә, дәмді, Лабу, күшті, сен де жей керемет. ғой. Лабу, Қалай ас бопты? болсын. О, Лабу Жақсы болған, жазылып қалды, дәмі күшті күшті болды. екен. Иә, ас болсын. Барлықтарына дәмді бопты. Рахмет. Дәмдісін ай. Иә, дәмді екен Ням, барлығы. ням, ням.